Tahtıgıs alanına aynalgan gaz aymağında 100'den astam Kazakstandık bar. Sırtkı ister ministerliğinin akbarına say, Kazakstan'nın Mısır men Yerdanya'dağı elçiliğe soğus uşağında kalan azamattarımız ben baydanıstan. Ведомство өкілінің айтуынша, олардың қазіргі орналасқан жері бойынша мониторинг жүргізіліп, байланыс деректері тұрақты түрде жаңартылып отырады. Сөзінше, қазақстандықтар арасында қаза тапқандар мен жараланғандар туралы мәлімет тіркелмеген. Жергілікті билікпен отандастарымызбен олардың отбасы мүшелерінің Газа секторынан Египетке Рафах өткізу пункті арқылы шығу бойынша келіссөздер жүргізілуде. Қолда бар ақпаратқа сәйкес 67 Қазақстан Республикасының азаматы және олардың отбасы мүшелерімен қосқанда 100'ден астам адам табылды. Қазақстаннан басқа да тағы 45 ел елшілігі осындай келіссөздер жүргізіп жатыр. Кейбір отандастарымыз бен олардың отбасы мүшелері шетелдік азаматтарда қандай да бір құжаттар жоқ.